Ей, ей, жай, жай, шуламаңдар. Шуламаңдар. Шуламаңдар, ей, шуламаңдар, ей. Төбеде астында сосед келген. Сендер қазір ұрсады. Ұрысқақ, ей, ойнамайсың. Ұрысқақ сосед, қазір, қазір сендерді ұрсады, милиция шақырып қазір біздің үйімізді құртап қояды. Қоймаймын, ей, жаман олар ше көршілердің. Ойбай, бісміллә. Не ол сияқты ғой, мен сендерге айттым, шуламаңдаршы дедім. Ей, бара жатырмыз, не болды сонша ұрасыңдар есікті? Не балдарым шулап жатыр. Қақа кіріп барасыңдар? Шулап атқан жоқ ешкім, қандай шулап атқан? Біз естіп жаттық қой. Қандай естіп атқан, шулап атқан жоқ? Біз сіздердің астарыңызда тұрамыз. Бәрін естіп тұрмыз. Түнгі 12 болды ғой, ұйықтасаңыздаршы. Ұйықтаймыз қазір, бала шағамыз ұйықтайын деп жатыр, телевизор, ән телевизорды өшіріп тастап ұйықтайын деп жатқан. Ей, ұрма менің қызымды. Не бұзық. Сендерден сұрамаймыз. Не балаларыңыз тура алты аяқ болып тасылдап жүреді. Кәні үйлеріңіз тексерейікші. Сендер кімсіңдер біздің үйді тексеретін? Барыңдар не хабар? Көріп алған, одан кейін келеміз. Жоқ, не үшін кіріп жүрсіңдер, не алмашсыңдар? Ойбай, мына екеуін қарасайшы да. Үйлеріңіз шашылып жатыр ғой. Шашылса балалы үй шашылады. Сендер сияқты екеуміз ақ тұрмаймыз айналайындар. 3 бала шағымыз бар, Құдайға шүкір. Жатыңыздар тез. Түнгі 12 болды, ондан кезде шуламайды адамдар. Дұрыс, шуламайды, ұйықтайын деп жатырмыз. Сендер ұйықтай берсеңдерші, не дейсіңдер енді бізге? Шуламаңдар. Енді шулайтын болсаңдар, полиция шақырамыз. Ойпырмай жүдә. Біз де шақыра аламыз полиция. Біздің үйге келіп бала шағамды ұрды деп айтамын мен сендердің үстерінен қазір арыз жазам. Жынды ма немене? Отырыңдар не айттым ғой мен сендерге шуламаңдаршы деп, айым отырыңдаршы, шуламаңдаршы деп айттым ғой. Сонда да сендер шулай бересіңдер, шулай бересіңдер. Көрдіңдер ма, не деген адам нервісін қайнатып кетті. Неменеге секіріп жатсың енді, қазір тағы да келеді ғой олар, ұйықтай алмай қалдық деп. Қойсай, қойсай. Әне тағы да келді, тағы да келді. Қазір, қазір, қазір. Немене, не қылды? Ойбай, сендер бізді аңдып жүрсіңдер ма, немене? Аңдыған жоқпыз. Енді кетіп бара жаттық қой, біз әлі шулап жатсыздар ғой. Шулап жатқан жоқпыз, енді өйстіп бала деген сөйтіп-сөйтіп тынышталады ғой. Мына қызың де бұзық болып кеткен. Айым, тұрсай былай болды ғой, Өйтіп істемейді ғой үлкен адамдарға. Сендер ше, біз аңдығаннан басқа тірліктерің жоқ па, немене? Біз енді ұйықтап жатыр едік, сіздер ғой бірінші шулап жатқан. Сендер біреу ұйықтай алмай қалсаңдар біреуден көреді екенсіңдер, иә? Енді басымыз ауырып кетті, не істейміз? Тыңдап жатыр ғой. Көздерін жұмып ұйықтай беріңдер, музыка тыңдап. Басымыз ауырып кетті, мына ұйықтайды баламыздан. Ауырса да ауырмаса да осы, басқа жаққа көшіп кетіңдер онда, не дейсіңдер маған? Не? Біз осы жерге көшіп жүрейікші. Шашылып жатыр ғой мына жақ. Әлі жинамағансыңдар ма? Ойбай, өзіміз білетін шығармыз. Ұйықтайтын адамдарға ұқсамайсыңдар. Иә, шай тамақ ішіп қарнымыз тойып тұрамыз. Ұйықтамайтын сияқтысыңдар. Шай ішіңдер, не дейсіңдер маған енді? Ішетін шай да жоқ қой, не ішіп? Су іше салыңдар, не қыпты, қарындарың тойса болды. Иә, барыңдаршы айналайын, мазамызды алмай. Сендерді естіп жатырмыз. Шулай бермеймін мен. Естіп жатырмыз сендерді. Барлығына арыз жазады келсіңдер. Сендер пикник сияқты шулай бересіңдер, не болды? Шын дейсің ғой. Жүріңдер, болды, жатамыз, жүріңдер. Ау. Болды, жатпаймыз ба, ұйықтамаймыз ба? Ұрсады ғой енді аналар бізге қазір. Тағы да ұрсайын деп тұр ғой. Тез жатайықшы, айым, ұйықтайықшы болды. Бәле болған шығар бұлар. А, жібің ба? Әкел, жүріңдер, ойыншықтың бәрін айлана жүр. Ойыншықтың бәрін жинап ұйықтаймыз, жүріңдер. Бол, айым, бол. Жан-жағымыз жина. Ей, әдейі тықырлап жүре бермеші, әдейі тықырлап жүре бермеші. Аналар қазір тағы жүгіріліп келеді ғой, тықырласа болды, бергесей. Қойсай, сенің кесірінен қазір аналармен тағы ұрсам ғой мен. Ей, жай. Тағы үшін Басымыз ауырып кетті уже сіздерді. Біз ұйықтаймыз ба, ұйықтамаймыз ба? Менен немене сұрап тұрсыңдар, ұйықтай берсеңдер. Кетші бар. Ей, тиме мен балама, тиме, ойпырмай, так екеуің шаштарыңды жұламын мен, е. Мен бала шағама немене тиесіңдер? Шуласаңдар, мына қызды, баламызды алып кетеміз біздің үйге. Зато Алып кетсеңдер, алып кетіңдер, тәрбиелеңдер осы баланы ал. Мен баламды кім құлатты, а? Қайсысы құлатқан? Өзі құлады, біз емес, біз кішілер құлады. Ойбай, мынаны қаяқтан тауып алғансың? Құласа болды, біз кінәлі боламыз ба? Ей, жігіт, мынаны қаяқтан тауып алғансың сумаңдатып? Өлә, екеуің бір-біріңе алынмай қалған екенсіңдер. Ол біздің екі, біз екеуміз осы үйге көшіп келдік. Ол менің жігітім, конечно. Далада скорый тұр. Ана жаңағы нелі соседтердің бастарын ауыртып жібердік ау деймін біз ше. Қарашы, скорый тұр далада. Өлә, анау тағы давлениесі көтеріліп қалмасын. Көрдің ба? Далада жаңбыр жауып жатыр, күн салқын. Кім? Ой, бісміллә. Не қылды, не алып жүрсіздер тағы да? Көрішке. Кетіңіз. Неңіз бар кішкентай балада? Кіп кішкентай бала ғой ол. Не болды сонша, не? Түнгі сағат 12 емес, 2 сағат болды ғой жүргенімізге. Сендер Екі болды. 2 сағат, 2 болды. Сен әрі шулап өтірік айтып жатамыз деп. Мына екеуін. Миды ашытып жібердіңдер ғой. Жаңа скорый сізге келді ма? Иә. Не үшін? Басымыз ауырып жүргендер. Айым, былай тұршы, Айым, былай тұршы, тұршы былай. Ұйықтай берсеңіздер. Шулап жатса адам қалай ұйықтайды, а? Шулап жатса адам қалай ұйықтайды, бастарын ауыртып. Скорый келсе де неғып қайтадан жет келіп тұрсыз? Скорыймен бірге кетпедіңіз ба? Демалып ұйықтап қайтатын едіңіз ғой. Неғылам кетіп, өзім үйімде ұйықтасам, милиция шақырамын. Жоқ, қандай милиция шақырмаңыз, ешқандай милиция. Айым, Берке, мыналар милиция шақырамын деп жатыр. Беркесі. Шуламаңдар. Иә, алып кетсең, алып кетші, сөйтіп. Қарасаңдаршы маған, біздің үйге келіңдер. Ей, тиме. Нең бар менің қызымда, қызы біткен. Болды, шуламаймыз, сіздер милицияда ешнәрсе шақырмай ақ қойыңдар. Шуламаймыз, болды, тыныш отырамыз. Ренжімеңіздер. Болды, болды, болды. Айым, кіріңдер, болды, ұйықтаймыз. Светті өшіріңдер, болды. Жатыңдар ана жерге, жат, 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 жат. Милиция шақырып тағы сендерді әкетіп қалса, жатыңдар ана жерге, болды. Айым, жатсай, бол. Жат. Бол, сендер де жатыңдар. Жат, аяқ берен, жат. Айлана, жат бар. Жат, бол, милиция әкетіп қалады, бол. Болыңдар, жат. Шуламаңдар енді, қазір бізді әкетіп қалса, тағы да милиция. Кешірім сұрап, мен оларды әрең дегенде жібердім. Ұйықтаңдар. Достар, масқара, злой сосед пен злой соседка келіп біздің жағамыздан алды ғой, масқара. Мыналарды ұйықтаңдар деп жатырмын, дұрыс деп жатырмын ба? Барлық жердің светін өшірейін, бұлар ше. Түрі жаман ана соседтердің, масқара. Енді осылармен алысып өтетін шығармын. 3 бала шағымда мені тыныш отпайды, шулай береді ғой. Болды, жатыңдар, мыналар да жатпайды ше.